Жарық қуаты әбден әлсіз. Тіпті қатты жел соғып, жаңбыр жоқса жарық мүлдем өшіп қалады, дейді тұрғындар. Ал жаз мезгілінде салқындатқыш қосудың пайдасы жоқ. Өйткені электр қуаты көтермейді. 220 вольт болу керек қой. Түсіп кетеді. 130-ға дейін түсіп кетеді. Мына кейбір көршілеріміздің бытовой техникасы жанып кетті уже. Бүгін мысалы мына Ғалия апамыздың холодильнигі жанып кетті мысалы. Жарықтан келді, бір аптадан кейін келді де қаратты трансформатор ауыстыруымыз керек деді. Одан кейін қазір енді уже июль ғой, 8 ай өтті ме уже? 8 ай өтті. Хабар жоқ. Трансформатор қалай тұр, солай мен тұр. Енді свет, енді жаңбыр жауғанда, бір қатты бір жел болғанда, қар жауғанда, қыста постоянно свет өшеді де. Бәрі осы бір трансформаторға қарайды осы үйлердің бәрі. Сол. Не рассчитан трансформатор. Қосып қойған. Енді трансформатор мына ескі ала алмайды. Наразы тұрғындар қала әкімдігіне жүгініп арыз жазған, ал әкімдік Атырау жарық мекемесіне тапсырыпты. Жеме-жемге келгенде мәселеге қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекция бөлімі жауапты болып шықты. Қала және қалаға қарасты елді мекендерде төмен кернеу көрсететін электр желілерін тұрақты қалыпқа келтіру үшін жоспарлы түрде 30 трансформатор қою жоспарланған болатын. Трансформаторларды орнату жұмыстары бекітілген кесте негізінде жүзеге асырылуда. Атырау ықшамауданындағы 151-ші диспетчерлік нөмірлі қосалқы трансформаторлық станция бөлім теңгерімінде қабылдады. Оны күшейту мақсатында жасалатын жұмыстар келесі аптаның аяғында жоспарда тұр. Айта кетейік, күн райының қолайлығынан басты назарда ұстау керек. Желді күндері арнайы техникалар жұмыс жасай алмайтынын ескеру керекпіз. Сонымен қатар, жаңбыр жауған күндері мұндай жұмыстар тоқтатылып, мерзімінен сәл кешіктірілуі мүмкін. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекция бөлімі жақында бәрін қалыпқа келтіреміз деп отыр. Сондықтан Бұқараға тағы да күте тұруға тура келеді. Лаура Кесметова, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.